Маска тағудан бас тартып, карантин ережесін орындамаған жолаушы ұшақ бортынан шығарылды. Тәртіпті Ақтөбе қаласының 60 жастағы тұрғыны бұзған. Ол экипаж мүшесі мен командирдің талабын орындамапты. Кейін әуе компания өкілі әуежайдағы полиция бөліміне хабарласып, Атырау Ақтау рейсінде тәртіп бұзушы бар екенін айтып шағым түсіреді. Осылайша бетпердеге қарсылық білдірген азаматтың үстінен әкімшілік іс қозғалып, 8 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Арнайы сараптама оның мас екенін көрсеткен.